Енді бұл маркетплейстен бізге қандай пайда деген сұраққа жауап берейінші. Яғни бұл электронная площадка сауда. Бүгінгі күнге дейін, міне, әлі де алып келе жатсыздар сіздер Алибаба, Алиэкспресс, Пиндода деген сайттардан, иә, товарлар алып, қолданып келе жатсыздар, әлі алып жатсыздар. Ал бұл площадка, бұл электронный площадка біздерге табыс табуға және де бизнес құруға мүмкіндік беріп қойған. Бұл жерде сіздер өздеріңізге завод бағасымен, ешқандай посредниксіз өнімдерді, продукцияларды ала аласыздар. Яғни осы жерден орын алып, қаласаңыз, бизнес жасаңыз, қаласаңыз, традиционный бизнес жасаңыз, қаласаңыз, магазин ашып алып сатыңыз, өз еркіңіз. Қаласаңыз, потребитель болыңыз, қаласаңыз, акционер болыңыз. Компанияның акционер болып, компанияның мировой товарообороттан 49% сіз табыс тауып отырасыз. Істесеңіз де, істемесеңіз де, сізге сол уже пассивный доход түсіп тұратын болады. Уже Қырғызстан, Россия, Қазақстан, Өзбекстанда ашылды. Яғни бұл жерге Қырғызстан өз өнім продукцияларын кіргізеді, Қазақстан өз продукцияларын, Россия, Өзбекстан өз продукцияларын кіргізетін болады және плюс Қытайдың продукциялары болады. Жаңағы большие корпорациясы өндірген, алты заводы бар, өндірген өзінің өнімдерін қосатын болады, качественный товарлар болатын болады. Яғни бұлардың прогнозы бойынша 3-4 жылда мировой рынокқа шығатын болады. Бұл маркетплейстің пайдасы өте зор. Келді, ақша тап. Әзірден бастап орын алып үлгеріңіз. Өзіңіз үшін, отбасыңыз үшін, бала шағаңыз үшін ақшаңызды экономдайсыз. Қаласаңыз, потребитель боласыз, қаласаңыз, Қытаймен сауда қыласыз, қаласаңыз, компанияның акционері болып миллионер боласыз. Өзіңіз таңдайсыз. Сондықтан ертерек тіркеліп, орын алыңыз. Бұл жоба бойынша толық ақпарат болса, керек болса, менің жекеме шығыңыз. Толық ақпарат.